Vaqt tarix davrlarning kuymasi, uzilmaydi ko'ngil kunning kuy qo'shi. Mangi-mangi urpoqlarning esinde merey martebeli Qalipa opa biynesi. Ауылда жатыр тынысың, еңбектің рух пірісің, ұлықтап жатыр ұрпағың, Қалипа апа, сіз мәңгілік бізбен тірісің. Партия халқымызды бастады алаға, бақыттан бастарайын аштадамға, шақайып Şakırtere sır boyunda Akırış atı vermez tas kanarına Atlanamız getilek ben Asıgan aksarda tületken Ordende dihan halipa Yerligin urpaq jar etken Yerligin urpaq jar etken Yerligin urpaq şahar etken Nurlanıp dihandarmen dala taŋa Şapağın yegiz tekke taratada Alkapta tırık tırışı Halipa jır Özüne tıngdalanı taratada Atada bizge tilekpen Sığanak sarda tületken Ordende dihan Halipa Yerligin urpaq jar etken Ordende dihan halipa Yerligin urpaq jar etken Alaştın arıstarı men, äwli ämbeler men atañızğa aynalğan Qızu eñbektiñ qazanın qaynatıp San önerdiñ otın mazdatkan Jañaqorğan awdanında Onıñ içinde Ekpinde awılında bugün ulı toy 2018 жылда қазақ елі ауқымды мерекелерге ие болып отыр. Елордамыз Астана қаласының 20 жылдығы, Сыр елі Қызылорда қаласының 200 жылдығы, Жаңақорған ауданының 90 жылдық мерейтойлары. Біз жаныңда жүр жақсы адам деген сөздің байыбына бара бермейміз. Шын мәнінде өзінің еңбегімен қозып шыққан қаншама азаматтар бар. Солардың бірегейі даңқты механизатор Ленин және қос бірдей құрмет орденінің иегері Қазақ Кеңестік Социалистік Республикасының жоғарғы кеңесінің депутаты, аудандық және облыстық партия комитеттерінің пленум мүшесі болған еңбек ардагері Қалипа Түлкібаеваның туылғанына 100 жыл толуына орай өткізілетін мерей мәртебесі мәңгілік ана атты аймақтық ақындар айтысына қош келдіңіздер. Құрметті ағайын, бүгінгі мерей мәртебесі мәңгілік ана атты аймақтық ақындар айтысын ашып беру үшін сөз Әміреев ғалым Мақынтбайұлына беріледі. Қадірлі қонақтар, құрметті ауылдастар, өмірі өлеңмен өріліп, азаматтық істері әнге арқау болған адамдар көп емес. Міне осы тұрғыдан алғанда биыл 100 жасқа толып отырған Қалипа Нұрмаханқызының ғұмыр дариясы бізге үлгі өнеге. Әрине, Қалипа Түлкібаева жайлы айтқанда көз алдыңызға ерлік пен қайсарлықтың еңбекқорлық пен ізденпаздықтың ерен үлгісі келеді. Себебі отанға қауіп тиген шақта дала жұмысына белсенді араласып, ауыр техниканы тізгіндеді. Канал қазуда белсенділік танытып, егіннен мол өнім алуға үлесін қосты. Жаңаорған ауданындағы тұңғыш күрішші механизатор ретінде өзінен кейінгі қыз келіншектерге үлгі бола білді. Осындай еңбектері бағаланып, 1966 жылы екі рет құрмет белгісі орденімен және 1973 жылы Ленин орденімен бірнеше медальдармен ВДНХ көрмесінің медалімен
Қазақ СССР жоғары кеңесінің құрмет грамоталарымен наградталды. Айта кететіні, Қалипа Түлкібаева апамыз Жаңаорғаннан шыққан алғашқы Қазақ СССР жоғары кеңесінің депутатының бірі. Қызылорда қаласы қыздарының бастамасымен ұйымдастырылған ең алғашқы шофёрлар курсында 37 қыз оқиды. Көп ұзамай бұл бастаманы облыстың 700-ден аса ару қыздары комбайндармен тізгіндеуге аттанады. Олар трактористердің республикалық және облыстық жарыстарында оза шауып бәйге алған жеңімпаздар болған. Құрметті шараға қатысушы әлеумет айтыскер ақындар, мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қазақ хандығының тұңғыш елордасы болған далада мазмұны терең, мәні зор шаралар өтуде. Соның бір айғағы бүгінгі алқалы сөз додасы. Еңбектің ерек үлгісін көрсеткен Қалипа Түлкібаеваның ақындардың ұлықтауы заңды да. Себебі елбасы айтқандай, еңбек адамдарын насихаттау, дәріптеу қажет ақ. Ендеше Қалипа Түлкібаеваның азаматтық болмыс бітімі, қайраткерлік қабілет қарымы, адамдық мінез құлқы жайлы жырға қосып Түлкібаева тануды қалыптастырып, ерен еңбек үлгісін жас ұрпаққа насихаттауды дамыта берулеріңізге сәттілік тілеймін. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Рахмет. Олай болса, сахна төрінен айтыскерлерімізді шығарып саламыз. Сіздердің қошеметтеріңізбен. Құрметті көрермен қауым, бүгінгі қызықты да жауапты аймақтық ақындар айтысын қазылар алқасы болмайтындығын назарларыңызға саламыз. Айтыс достық ниетпен үш жұптың арасында тең бағаланады. Олай болса, құрметті өнерсүйер қауым, бүгінгі айтысты әрі қарай жүргізу үшін сахна төріне белгілі ақын ұлдарыңыз Мамыр Байдәулетовті шақырамыз. Сіздердің қошеметтеріңізбен. Ақта ақжүрек ағайын, Алла разы болсын, Алла таңнан мінекей ақ шатырдың астына жиналып, қан күткендей ғып, мінекей ел-елден, жер-жерден келген әрқайсысы алталашқа мәлім болған аймаққа белгілі сыйлы ауыз дуалы ақындарды Алла таңнан күтіп алып жатқан сіздердің ақ пейілдеріңізге мың бір алғысты бір түйіндеп қояйын. Мына абай айтады ғой, өзі ұрпақты не үшін тілейсің дейді. Не үшін тілейді адам ұрпақты? Артындағы мал жанға ие болып қалу үшін ба? Әлде сен кетсең мал дүниең иесіз болып қалады деп ойлайсың ба дейді. Ұрпақ артындағы мінекей салихалы ұрпақ ата бабасын еске алып дұға қылу үшін, салихалы құбыласын етірек тапқан құбылмалы заманда салих ұрпақты тілейді, қазақ дейді. Мінекей артында ұрпағы бар адамның мәңгі өлмейтіні осы. 90 болаң болғанменен бір тәубесіне келіп қол жаюды білмейтін болса, ондай ұрпақтан не пайда? Міне қазақтың азаматтары, Қалипаның ұрпақтары жүзге келген анасының кешегі өткен ерен еңбегін еске алып, мінекей алтылашқа мәлім ақындарды жинап, елдің аймақтың азаматтарын жинап, басын қосып бір елге дүбірлетіп айтыс жасап, осы кісінің еңбегін дәріптейін деп жатқан артындағы ізгі салихалы ұрпағына мың бір алғыс деп тағы тоқталғым келіп отыр. Енді бүгін таныстырды, білесіздер өздеріңізге белгілі ақындар, өзі ақынға, жыршыға қара сөзден өлең оңай дейді, олай болса мен осы ақындарды бастап шақырайын алдарыңызда. Өнер көрсетеді бүгін Құдай қаласа. Осындай үлкен додаға бірінші сөзді бастап беретін айтыстың алтын баласы атанған, алтын домбыраның екі дүркін жеңімпазы ұтып алған Мұхтар Ниязов бірінші жұп. Және Мұхтар менен айтысатын, Алматыдан келіп тұр, негізі осы сырдың перзенті, мына поэзияның бейгіне мөлдір тамшыдай болып тұнған мөлдір қыздарыңыз шақырайын. Ал, ақындар, Алла ауыздарыңызға оң сөз салсын. Ақыласқан баланы дана дейтін, аузына ақсақалдың қара дейтін, екпінді де ерекше ел тұрады, бұл ауылды өзінше сала дейтін. Ағайын көз алдыңда күні кеше айтысқа шыққан менің бала кейпім,
Bir ayın alıp mineki kayta geldik, jana söz kosayıkşı jana ritim. Halipanın jüz jıldığın toylap jatkan, dana halkım assalamu aleyküm, ay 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 ay. Halipa bar kazakka mahtan edi. Anası kazak üşün tapkan edi. Eñbektiñ naq adamı osılar goy. El üşün artkan jügi batpan edi. Gasır toyın toylasa bügün onıñ. Künün silap tür eken haqta demi. Juma günü jumulup toy jasağan, niyetlerin ne degen äppäq edi au ay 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 ay. Nurlanıp turgan kezde kubulamşın, men endi jaqsılıkka burulamşın. Elbası eñbektegi adamdardı nasihatta degenin oğınarsın. Osunday ötüp ketken apalardan keyingi ul men kızdar joğın alsın. Hanipanı götürüp toy jasağan galekeñe Allah'nın nuru jawsın, ay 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 ay. Jön bolar biyiklerge umtılğanı, jaqsılıq köp bul eldin sırtın däli. Jaña qorğan qursağın bilemiz qoy, qanşama ul qız tuğanı, ul tuğanı. Toy menen toy qılasıp jatır eken, balta şappas elsin qoy murtın däli. Osunday duman toydın arkasında 5-6 ret kelgen biz bıltırları. Mineke ülken minde tastalğanday, şuağın tögüp durau aspanğanday. Biyılğı jıl Halipa apamız ben tağı da bir ülken toy bastalğanday. Boysundık jaratkanın jarlığına, peyildin biz salmayık tarlığına. Kasıkberlik büyükke döngelese, aynalarsın audanın xandığına. Osıgan bir kisi de yat salısqan, Allah'nın nuru jawsın barlığın au ay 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 ay.